қолымызға келген көмегімізді береміз. Нәкетқа мейрам құтты болсын, деніңіз сау болсын, қазақ елі жасай берсін. Шымкент мұнай өңдеу зауытының өкілдері Қарабастау тұрғын алабының тұрғындарына кезекті рет қонаққа келді. Бұл жолда құр алақан емес. Аз қамтылған отбасыдан шыққан 75 оқушы азық түлік жиынтығын алады. Тұрғын алабының 25 еңбек ардагеріне де күнделікті тұтынатын тауарлар толтырылған себет сыйға ұсынылды. Айта кетейік, сый себетке күріш, ұн, қант, күнбағыс майы, шай сияқты әр күнге қажетті заттар салынған. Зауыт айналайын, аман есін жүре берсін. Зауыттың басқарып атқан бастығына рахмет, көп жасы бала шағасын рахмет көрсін. Мен жастанды берсін. Рахмет осы, біздің ауылымыздағы кенес балам көп жасасын осы бәрімізді апарып, өткізіп, әкіп беріп атқанына. Бәрліктан рахметінді айтам осы тұрған шырақтан. Рахмет. Азық түлік жиынтығы тізімге сәйкес таратылуда тұрғын алаптың белсенділері тізімге аса мұқтаж отбасыларды енгізген. Олар көп балалы және асыраушысынан айырылған отбасылар мен жетім балалар. Бұл қайырымдылық акциясы Шымкент мұнай өңдеу зауытының өкілдері қолға алған бірінші шара емес. Өткен жолы зауыт жұмысшылары балаларды мектепке жинауға көмектесті, дейді Қарабастау тұрғының алабы. Аллаға шүкір, Алланың ұмысына шүкір, өңіз жастары ұзақ қалсын, дендері шағы қалсын, нетілесе құда тілектерін қағыл қылсын, тағыстарына құда ереке келсін, жылдан жылға үлкеге келсін, соның қызығын көре келсін, Аллаға Қарабастау тұрғын алабында 10 мыңға жуық халық тұрады. Нөмірі 99-шы мектеп гимназияда 2127 бала оқиды. Оның 505-і аз қамтылған отбасылардан. Мектепте 75 оқушыға, 75 отбасыға берілді азық түлік. Жақсы, ішінде азық түлігі жақсы берілген. Одан кейін өзіміздің жаңа тыл ардагерлері үлкен қарияларымыз бар, апаларымыз, солардың 25-ін берілді. Бәрін қосқанағында 100 отбасына жақсы азық түлік берілді. Бұл бірінші рет емес. Жылда қайталанып тұратын нәрсе, кешегі 1 сентябрьде мектепке барар жол акциясында 57 оқушыны киіндірді. Толық бас аяғына шейін киіндіріп берді. Қайырымдылық шарасы барысында жомарт жандармен бірге жүрген имам, Петроказақстан Oil Products, жауапкершілік шектеулі серіктестік өкілдері жағдай төмен отбасыларға үнемі қолдау көрсететінін жеткізді. Сауапты істің басы қасында жүрген ол қайырымды азаматтарға тұрғындар атынан алғыс білдірді. Шынар Оразова, Амантай Әуелбеков, Ербол Қошаналиев, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.